Қазақстан Республикасы парламенті мәжіліс депутаттарының жұмыс сапар жалғасуда. Бүгін мәжілістегі ең жас депутат Динара Науыма облыстық мәслихат депутаттарымен бірге шаһардағы бірқатар маңызды нысандарға бас сұғып ондағы ахуалды көзбен көрді. Маңызды мәселелерді назарға алды. Мәжілісмен Динара Науыманың бұл Алматы қаласынан кейінгі әулеті өңіріндегі кезекті сапары. Тараздағы аутизмі бар балаларды қолдау орталығының құрылыс жұмыстарымен танысты. Көрді, білді, өз ойын ортаға салды. Должен быть более точный квалифицированный подход, потому что мы все видим, как ломаются потом эти пандусы, несоответствие стандартам и так далее. Құрылыс жұмыстары жүріп жатқан мекеме 110 балаға шақталған. Ерекше күтімді қажет ететін нысанның ашылуы ағымдағы жылдың қазан айында болады деп күтілуде. Мұнан соң мәжіліс депутатымен бірге жүрген Жамбыл облыстық мәслихат депутаттары Нұрсұлтан Темірхан, Данияр Серік арнаулы әлеуметтік қызметтер көрсету балалар орталығына барып, мекемедегі ахуалды көзбен көрді. Жеті түрлі бағытта қызмет көрсететін мекемеде барлығы 68 адам еңбек ету үстінде. Үйіне барады, жай ауысы, потому что има такси уже не обслуживается. Потом она, например, в 2 часа должна вернуться опять. Им уже мальчика заберет, и надо има такси назад идет. Вот целый день у нее порваны, то есть она только в дороге проводит. В рамках объезда регионов от партии. Тараз қаласына келіп, бірқатар мәселелерді назарға алып отырмыз. Кейбірін мәслихат деңгейінде бірден шешуге болады. Бүгін балаларды қолдау орталығында болдық. Бұл әртүрлі диагноздармен, яғни тірек қимыл аппараты бұзылған, аутизм диагнозы қойылған балаларға арналған. Орталық көптеген жаңа құрал-жабдықтармен қамтамасыз етілген. Депутаттар көпбалалы аналармен де кездесу өткізіп, оларды толғандырған мәселелерге де жауап берді. Ерекше күтімді қажет ететін балаларға баспана алудың жолдарын түсіндірді. Өзге де өзекті мәселелер айтылды. Депутаттар назарға алдық деді. Шешім әлбетте уақыт еншісінде. Дәурен Доғдырбай, Тілеуғабыл Саржан, Айқын Ақпарат.